Черкесскиден сөйлөшөбүз. Күн ашкы болсун, багалы жамаат. Заман 12 саат 35 минут. Радио берүүбүздү башлайбыз. Озган күнлөрдө РСЭ правительствосунун председатели Медведев Карачай Черкесияда официал визитке келип кеткен эле. Ол мында заманында Архыз курортуна конак үй объектлерине эмда таулуу жана инфраструктурасына караган эди. Аны өстүрүүнү планлары баташкан эди. Ол көзүдө РСЭ правительствосунун председателинин орун басары Хлопонин, РСЭ Шымал Кавказдын иштерине үсүлөрүнүн министри Кузнецов, Карачай Черкесиянын башчысы Темирзан Рашидта Архыз курортта болгон эдиле. Премьер-министр курортуну РСЭ правительствосунун болушлугу басалына турган инженер инфраструктурасынын курулушуна, аны кебик энчи инвестицияланы үстөрү була иштене турган объектлерге караган эди. Медведевке алайда курортуну андан ары өстүрүүнү, анда шымал жанындагы сыртыны кайырландыруунун планларын үстөрүнөн хабар берген эдиле. Ол сырт жараштырылса, лыжалабла учурулуу жерде эки танк эсекке кеңейтилгенин айткан эдиле. Медведев Архыз курортунда этилген ишке улуу бага берген эди. Ол айткандан Архыз бүгүнкү өсүмү була кесине эги эс бөлтүргөн, күчүнө карыууна ышандырган курортту. Аны була бирге премьер-министр Архыздын сүндөн айта аны көргөзүмдөрү үлгүгө келтирер даражага жетекеткен эле деп черткен эди. Правительствонун председатели айткандан Архызда солур жерде, лыжалабла учар жерде бардылы. Темирзан Рашид Медведевке Архызга улуу бага бергени бул курорттун андан ары өстүрүүгө себеп болгон жерде Архыза Кертисбада көплө сүйүп келүүчү эмда солуучу жер болуп башлаганды деген эди. Бүтөө эле да Архыз курортко 5 турист элине кошар мурат барды. Бул сагатта иштеп турган романтикке Энта Лунная Поляна, Пхия, Дукка, Дукка 200 площадкала кошулду. Аланы бир инфраструктура логистика тамалда бириктирликтили. Курортта 58 подъемник, 137 таулужа маршрут жол болдукту. Мында иштенип кайланууга берилип турган көп түрлүү оборудование да барды. Бүгүн оңа иштеп турган Млечный путь деген бир сагатка 2400 адамны сыйындырган подъемник аланы бириди. Аны бада калмай курортта спутник деп кресталы чынды жол эмда саби конвейер подъемник кайрландырыладылар. Курорттун сыртлары кар була колдон бажарылырча системала иштенген деле. Ала кесилери да ток була жаратыладылар. Акыр 2 жылда да Лунный экспресс деген аты бул дагы да бир креслолу чынды жол иштенгенди. Аны себепли курорттун подъемниклери бир сагатка 6600 адамны көлтүрүү түшүрүү жумушун этедили. Лыжа жолдору да 14 километр чаклы бир болгандыла. Ол затлана себептеринен Архыз курортта солугалланы саны ахыр 5 жылда 25 000 адам 70 000 адамга дери өскөндү. 2020 жыл ол 445 000 адамга жетерлик деп мурат этедиле курорттун башчылары. Муну Карачай Черкесиянын башчысыны эмда правительствосунун пресс-кулугу билдиргенди. Де учкан кемени канатына Карачай байрактагарым Карачай байрактагарым Салбай дүйнөнү көрүрчө Көктө жанган айны үстүнө нарт Карачай деп жазарым Алан Карачай деп жазарым Салбай дүйнөнү Көктө учкан илечинге Карачай жырлай үрөтүрөн Карачай жырлай үрөтүрөн Табигатка аны жырлатырча Күнү алтын таяклары бул тау үстүндө тамга салырын
кояштаны танырча. Милләтиме сүймеклигимден көткө жеткен кала ишлерим. Көткө жеткен кала ишлерим. Калай сүйгенимди аңлатырша. Кобуз тамам сөйлешкинчи, көлүм ла кобуз согарым. Кара чай кобуз согарым. Жарык тойдан өтеп сетирча. Көктө жарык жулдуз сайлап, аңга кара чай ататары. Аңга кара чай ататары. Барысы да аны сыйларча. Миңи тауну төппелерине кара чай байрак тагары. Кара чай байрак тагары. Желеге аны таратырша. Көтте учкан илечинне кара чай жырлай үретирем. Кара чай жырлай үретирем. Табигат аны жырлатырча. Күнү алтын таякларым латтау үстүндө тамга салырем. Кара чай тамга салырем. Карта жашта аны танырча. Карачай Черкесиянын сүзүү приставлары Черкесскеде кан куючу станцияда акцияга кошулгандылар. Алайда сүзүү приставларына Карачай Черкес Республикан управлениясынын эмда Черкес шахар бөлүмүнүн келечилери адамларга эң керектүү заттарынын бири калларын бергендилер. Алардын ичлеринде талай кере кан бергенлер менен бирге бул ишке жаңы кошулгалар да болгондулар. Кан куючу станцияны колдоочулары сүзүү приставларга буз атны үстүндө үлгү көргөзгөнлөр үчүн ыраазылыктарын билдирген эдилер. Сүзүү приставлар жылда 4 кере кан берип көп ауырганга жарайдылар. Медицина колдоочулар шеркенге көрө таймаздан кан берип турганлар менен бирге бул акцияга не кадар көп адам кошулса, ол кадар ийги болмокту. Не кадар көп кан жыйылса, ол кадар көп адамдын саулугун ийгилендиргени да жанын калдырырга мадар барды. Канны не да аны компонентлерин куюуну үсүп ала адамны куткарырга болмогу илмуга бегертиден белгилиди. Биздин республикага 2016-2017 жылдары кыш айларында Шымал Кавказ Федерал округунда экология жаны була эң таза регионга саналганды. Зелёный патруль деген бүтөө Россия жамаат организация РСЭ-нин субъектлеринде экология рейтингини бардырып бу уюмга келгенди. Биздин республиканын Сводный кодекси 50 пункттан куралганды. Карачай Черкес Республика рейтингде 17-нчи тизгинни алып, Шымал Кавказ регионунун арасында баш орунга ие болгонду. Хар регионунун сводный индекси аны ич индексинин хисапларына көрө эсептенгенди. Биринчиси табигатты коруулау калай куралганды, экинчиси промышленность экология болумуну, үчүнчүсү да социал экология болумуну көргүзүмлери деле. РСЭ-нин субъектлеринин арасында биринчи орунду Тамбов область алганды. Аз түрлө жерде ашы адамлар, жашоону жашоо теле алар. Керектүү жерде билек боло алар. Атаны ананы ормон толтурат. Адамлык, адамлык башына мыкны.
шығар байлықты, адамлықты бағасыз яшауму. Адамлықты бар шығар байлықты, адамлықты бағасыз яшауму. Мұдақ күнінде күн таяқ болу, қуанш күнінде жырмақан болу. Керер үйіңе сүйімді болу, сені қуаншыңа берекет қошу. Адамлық, адамлықты башына сұқлы. Адамлық, адамлықты башына мұсны. Адамлықты бар шықар байлықты, адамлықты бағасыз яшауму. Адамлықты бар шықар байлықты, адамлықты бағасыз яшауму. Қарачай Черкесияны оқу учрежденияларына баға беру үшке бұйыл да тыңшылы әс бөлінеді. 2017 жыл республиканы 378 оқу организациясының ішіне баға берір ұмыт барды. Оқу учрежденияларының ішлеріні асулықларын әсеплеген заманда талай затқа айырылып мағана беріледі. Учрежденияларының официал сайтларына қарап анда айтылған информацияны түз болғанын ачықлауға, официал сайтқа кірерге үзілегеніні қиналмағалай мұратына жетіуіне, оқу білім алған учрежденияларға қайырланғаланы айтқаларын әске алуға тағы да башқа затлаға. Аны бұла бірге учрежденияда білім беру қалай болғанына, ол материал техника жаны бұла қалай бажарылғанына қаралады. 2016 жыл 40 оқу білім берген учрежденияны ішіне баға берілгенді. Аладан 10-сы орта ұсталық берген, 30-ы да қошақ білім берген организацияладыла. Бұ жұмыш бұла күрешкен мониторингіне республикан аралығыды. 2016 жыл аралықны ішіні әсептеріне қарап оқу учрежденияларда түбеген кемліктені түзетуіні планы жараштырылғаны да чертірге тыйыншылыды. Озған жылдача бұйылда почта мені артекке барарым келеді деген екінші ашық саби конкурста хорлағалла халқылы арасы саби аралыққа пүтевкалабла сауаланықтыла.
Эресейни почтасы була Артек деген халқлы арасы саби аралық құраған конкурсқа қошылырға излеген сабилені саны жылдан жылға өсіп барады. Кеткен жыл конкурсла байрамлы 5000-нен аслан письмо келгенде аланы авторларыны ішінде бізді қыралдан тұшында жашағалада бардылы. Бұл творчество әрешуге әресейні регионлары бұл бірге Азияны, жуық шарқыны, Американы, Европаны, бойысынмаған қыралланы бірлешілігіне келечілері да қошылғандылы. Конкурс фахмулы сабилені ачықлаған бұл бірге хорламға ие болғалаға артек аралыққа жол ачады. Сабилі анда шоқ біріккен коллективіні ұлы қазанында қайнайдыла. Екінші конкурста алчылықны алғалла ол аралыққа барлықтыла. Бұл конкурс 2017 жыл август айда бардырылықты. Конкурс өсіп келген түлілі эпистолар жанрыны білсілі, тілге культураға тарихе әс бөлсілі деген иннет бұл құралғанды. Артекні почтасы деген ойын аралыққа сабилі пісмоланы, открыткаланы иген лабриге почтаны тарихіне жаңы көзден қарарға аны іші бұла толу шағырай болырға мадар табарықтыла. Конкурсқа сабилі 10 жылдан башлап 16 жылға дәрі қошылырға еркінділі. Аңға қошылырға үзілегелі 2017 жыл апрелінің 30-на дәрі почта мені артекке барырым келеді деген темаға пісмо жазып артекні почтасы деп саби ойын көз ачу аралыққа жіберілге керектілі. Конкурсну эсепләре артекне туған күнінде 2017 жыл июнны 16-сында чыгарылыктылан. Конкурсну сүнден хапар билерге излеген артекне www.artek.org деген сайтына кирип карарга боллукту. Июль айны 27-сінде 2010 жыл 2010 номерли об организации предоставления государственных и муниципальных услуг деген федерал законну излемлерін хайрландыруну шегінде Карачай Черкесияда МВД-ні миграцион құлылығыны управлениясы қырал жұмышланы тынш қалда тежейді. Интернет бұл хайранырға мадары болған жамағат көп замаларын ашырмай электрон қалда документлерін жараштырырға башқа керекті жұмышларын да бажарырға болдықтыла. Интернет жұмышланы тізіміне бұла керетілі. РСЕ-ні гражданіні паспортын жаңғал қалла бұла ауыштырғалла, алан жараштыру, адрес справка хапар алу, регистрация учет ету, жашаған эмда тұрған жеріңде регистрация учеттан алу, эмда тұшыннан әресейге адамланы шақыру, қағытланы жараштыру. Карачай Черкесияда МВД-ні миграция соруларыны қақыннан управлениясыны жанынан қырал жұмышланы алыр үшін көп документ керек болмайды. www.gosuslugi.ru деген сайтта бір кере регистрация еткен граждалаға портал тежеген бүтеу жұмышлаға жол ашылады. Аланы тізіміне МВД-ні Карачай Черкесияда миграция соруларыны қақыннан управлениясы бажарған ішіледі кереділе. Қырал порталыны үсті бұла документлені берген сағатта бажарылық жұмышыны сақлағанны болжалы да аз болады. Түз адамла бұла коммерциялы күрешкеліні ашқа жойымлары да аз болады. Электрон документлені хайрландыруыны күші бұла бюрократия тыйғышла да қоратыладыла. Ұлқышылықтан да қорқу аз болады. Административ тыйғышла да азаядыла. Қырал муниципал жұмышланы еркін бажарырға амал болады. Электрон халда документлерін берген адамлаға емалға әс бөлінеді алаға деп неден да бек таплықла құралғандыла. Бұ қапарыны әресейіні МВД-сіні Черкес шахарда миграцион соруланы қақыннан бөлімінің тамадасы Батчаланы Ольга білдіргенді. Я шайтенлик
теңлік, халал теңлік. Керті теңлік, миллет шартны күзгісі, жүреклерде тазалықны үлгісі. Керті теңлік, сатылмайды, жойылмай, сынау түшсе, бүгілмейді, ойылмай. Иннет бірлік, жүрек теңлік, салып туат теңлік, екі жүрекке бір қан, екі өлеңе жаңыз бір жан, олып тұрса жашай теңлік, керті теңлік, халал теңлік. Жолдашла, біз мұны бұла бүгінгі радио беруіңізді бошайбыз. Аны барлырған Жан Көзланы Тоқтар, звука режиссер Кобалланы Ансар. Эсен қалаңыз.